Алматыда 3,5 айға созылған Құлжа тасжолының күрделі жөндеу жұмыстары аяқталды. Күре жолдағы кептеліс мәселесін шешу үшін мамандар асфальт жабындысын ауыстырып, жолақ санын көбейткен. Қозғалысты тоқтатпай, мерзімінен ерте біткен жұмыстың нәтижесі туралы әріптесім айтып берсін. Алматы тұрғындары кептелісте көп тұратын аралық Рысқұлов даңғылы мен Бұқтырма көшесінің арасы. Әсіресе таңда жұмысқа баратын уақыт пен үйге қайтар кезде көпшілік жолда көп тұрады. Қалалық мобильдік басқармасының мамандары Құлжа тас жолын күрделі жөндеу кезінде бұл мәселені мейлінше шешуге тырысқан. Мысалы, бұған дейін 4 жолақ болған учаскені 6 жолаққа айналдырған және асфальт бетонның төменгі жағы 50 сантиметр, ал жоғары қабаттары 43 сантиметр болып төселген. Сонымен бірге қауіпсіздік мақсатында 148 жаңа жарықтандыру бағаналары орнатылады екен. Бұдан бөлек тас жолдың жан жағы қоршалады. Бұл жоба бойынша жаяу жүргіншілердің қауіпсіздігі үшін тротуарлар қарастырылған. Негізгі жол болғандықтан бұл жерде біз ең негізгі мәселеміз бұны үш балақсаға дейін кеңейту негізгі біздің мақсатымыз болған. Ол мақсатты біз қазіргі таңда орындап шықтық. Тәулігіне 70-нен аса көлік жүріп өтетін күре жолда енді кептеліс болмайды. Өйткені кеңейтілген тас жолда машиналарды өткізу мүмкіндігі екі есеге артады. Және атап айтқан жөн болар, Құлжа тас жолы өте сапалы салынған. Сондықтан жүргізушілер жылдар бойы еш кедергісіз қатынай алады деп отыр мамандар. Меня удивило то, мені бұл жерде барлық қажетті белгілердің қойылғаны таң қалдырды. Түнде де барлығы жанып, қауіпсіздікті қамтамасыз етеді. Иә, жөндеу жұмыстар кезінде кептелістің болғаны рас, бірақ жақында өттім, ешқандай кедергі байқалмады. Сондықтан әкімдік өз сөздерінде тұрды деп есептеймін. Айта кетейік, Алматы қаласының әкімі Ерболат Досаевтың тапсырмасы бойынша бұл учаскеде жұмыстар ең аз қозғалыс шектеулерімен жүргізілді. Сонымен бірге әр кезеңде де екі бағыт бойынша екі жолақты қозғалыс қамтамасыз етілген болатын. Бауыржан Жақсымбет, Сергей Шуйский, Информбюро.